азия даму банкі соңғы 27 жыл ішінде қазақстан экономикасына 6 миллиард долларға жоғы инвестиция құйған бүгін банк президенті масацугу Асакава бейне байланыс арқылы тілдескен мемлекет басшысы аталған қаржы ұйымының қазақстанның дамуына қосқан үлесін жоғары бағалады келер жылы қазақстан мен азия даму Банк арасындағы серіктестіктің жаңа стратегиясы әзірленеді қасым жомарт тоқаев бұл жұмысқа зор мән беру керектігін айтты First of all, I would like to once again... азия даму банкінің қазақстанға қатысты жаңа стратегиясында біздің ұлттық басымдықтарымыз бен жоспарларымыз толық ескерілетініне сенімдімін Сонда яқы мемлекеттік басқарудың жаңа үлгісі экономиканы әртараптандыру және жасыл экономикалық өсім мәселелері қамтылады деген ойдамын ковид 19 тоғыз індетіне қарсы бағытталған күш жігерлеріңіз туралы хабардармын үкіметтеріңіз белсенді шараларды жүзеге асырып вирустың өршуін тежеу үшін нақты шешімдер қабылдады пандемия салдарын жеңілдету мақсатында ішкі жалып өнімнің тоғыз жарым процентін дағдарысқа қарсы шараларға бағыттағандарыңызды қолдаймын мұнай саласының алыбы саналатын ресейлік сибур компаниясы біздің елдегі бірқатар жобаға қатысуға дайын атап айтқанда полипропилен мен полиэтилен өндірісін бірлесіп іске асыруға ниетті компания басшысы дмитрий конов бүгін мемлекет басшысының қабылдауында болды аталған салада ынтымақтастық орнатуды қасым жомарт тоқаев та қолдап отыр көмірсутегін сапалы өңдеу қазақстанның мұнай газ саласындағы басым бағыттарының бірі екенін айтты екі тараптың бірлескен жобалары қазақстан мен ресейдің серіктестігіне тың серпін береді деп санайды қазақстан үкіметі менің тапсырмам бойынша жобаларды іске асыруға жан жақты көмек көрсетеді біз іс жүзінде нақты нәтижеге қол жеткізуге тиіспіз жуырда өткен қазақстан мен ресейдің өңіраралық форумында владимир путин екеуміз экономикалық ықпалдастық мәселелерін мұқият зерделеуге және нақты нәтижелерге қол жеткізуге келістік қазақстанда полипропилен өндіру жобасы бойынша жақсы база қалыптасқан оның құрылысы аяқталуға жақын қазіргі кезеңде кадрларды даярлауға мән беріп отырмыз қазмұнайгаз компаниясының жүзге жуқ қызметкері дайындықтан өтті бұл жұмысты жалғастыра береміз қыркүйек айында жылдық инфляция 819 бүтін процентке өскен айлық инфляцияның артуына ақылы қызметтер соның ішінде білім беру және тұрғын үйлерді жалға алу сала, салалары әсер етіп отыр бүгін ұлттық банк төрағасы ерболат досаев президентке ақша несие саясатының жүзеге асырылу жайында баяндады экономиканы пандемияға дейінгі деңгейге жеткізу үшін ұлттық банк үкіметпен бірлесіп инфляцияға қарсы кешенді шараларды жүзеге асырып жатыр бас банкердің сөзіне сенсек әлеуметтік маңызы бар азық түлік бағасы тамыз салыстырғанда 9,5%-ке процентке төмендеген кездесуде валюта нарығындағы ахуалда айтылды президентке алтын валюта резервтері ұлттық қордың активтері және ұлттық төлем жүйесін дамыту туралы мәлімет берілді